Менің арнама қош келдіңіздер. Арнаға тіркеліп, лүпіл баса отырыңыздар. Менің әріптесім Ақбота Ғұбайдолла қызының сабағынан үзінді тамашалаңыздар. 4 сурет бір атау әдісі. Тапсырма. Яғни қазір сіздерге 4 сурет беріледі. Сол 4 суреттің атауы сіздердің өткен жаңа сөздеріңіз болып табылады. Барлығымыз назарымызды экранға аударайық. Жауап берместен бұны ойланайық. 4 сурет қандай атау деп ойлайсыңдар? Кім біледі? Қабет басыңыз. Салт дәстүр. Қандай салт дәстүр? Ұлттық салт дәстүр. Тексерейікші қане. Дұрыс. Келесі. Асық. Теңге алу. Алты бақан. Саид. Ұлттық ойын. Келсеміз ба? Келсеміз ба? Көрейік тексеріп. Ой, кешірім сұрайын. Ұлттық ойын. Курс айтады тамаша Саид. Келесі. Эмиль. Ұлттық аспап дейді. Я, жақсы. Көрейік тексеріп. Ұлттық аспап. Курс айтады. Келесі. Султанчик. Зат. Бұйым. Көрейік, я? Ол екеуінде қабылдайды. Ұлттық бұйым. Жақсы. Келесі. Василмен басқа. Самир. Салмақты жігіт. Ұлттық бата. Национальный бата. Қалай болады? Амир? Бота? Какие, что ли? Карима? Бата беру дейді. Тексерейік, я? Ұлттық бата мекен? Самир, көрсемес, я? Бата беру. Жақсы. Енді, осымен біздің сөздеріміз аяқталды. Келесі тапсырма бізде осы батаға қатысты, я? Екінші тапсырма. Батамыз ба? Бата бергенде біз не істеуіміз керек? Не істеуіміз керек? Ол жаюымыз керек, я? Ал, Абдурахман біздің сабаққа батаңды берші. Халқымды даласымен сақтасын, жігітті панасымен сақтасын, жаманды анасымен сақтасын, адамды өз баласымен сақтасын, елдігіміз нығайып, өсіп-өнейіп бір Алла бізді өзі жақтасын. Мына кіріспес бұрын, жаңа тақырыпты ашпаш бұрын топқа бөлмейік. Ол үшін бізде қараңыздар, мұнда 14 жұлдыз бар. 14 жұлдыз. Бұл жұлдызда 1-ден 14-ке дейін сан бар. Яғни сіздер қалай бөлінесіздер? Бірінші топқа тақсан таңдаған оқушылар барады. Екінші топқа жұпсан таңдаған оқушылар барады. Яғни, вы же умеете различать четные и нечетные? Дұрыс па? Дұрыс. Бірінші топ және екінші топ. Қане, жылдан келемізді жұлдызды аламыз, санды көреміз, өз тобымызға отырамыз. Бұл кім? Сұрақ жасырайын, сұрақ емес, жалпы. Біз 3-ші сыныпта ұлы тұлғалар туралы кішкене тақырыптар өткен болатынбыз. Соған байланысты мен сіздерге тұлғалардың жалпы қызметтерін, олардың жаңағы жазған мүмкін өлеңдерін, мүмкін олардың бір жеке тұлғалық қасиеттерін атаймын. Сол қасиеттерді саралай отырып, оның кім екенін тауып көрейікші, я? Енді, ең бірінші, бізде 3 тұлға бар. Біріншісі, ол тұңғыш ғалым, жазушы. Одан кейін мысықтың досы. Үшіншісін көргенбіз. Кім біледі? Кім біледі? Карима? Шоқан, Валихан, дұрыс па? Ғалым деген ол кім еді бізде? Ученый. Тұңғыш ғалым? Первый ученый. Жақсы. Екінші тұлға, ол балаларға мектеп салды. Жазушы. Балаларға арнап көп деген әңгіме шығармалар жазды. Оның біз кел балалар оқылып атты өлеңін жаттадық. Ол айтпақшы ағартушы. Кім біледі? Кім біледі? Шақтарында, жаңа өткен шақта біраз жұмыс жасайтын боламыз. Жалпы бүгінгі біздің сабағымыздың мақсаты осындай. Енді осы абай туралы енді біз айттық қой 3-ші сыныпта. Бірінші түсіндім, яғни бұл не бізге? Бұл не балалар? О, ю өрнегі, жасыл түсті ойдың жаңалып деп қоямыз.
егер жартылай түсінсеңіздер наполовину, онда сары оюдың жанына әкелесіздер. Ал егер бүгін мүлдем сіздерге сабақ түсініксіз болса, онда қызыл оюдың жанына әкелесіздер. Ал бұларыңызда стикер бар, жүрек. Тез сол стикерді жапсырып жіберейік. Иә, бір-бірлеріне бет бөліп жүріңіздер.